иранның солтүстік харасан провинциясында бес бүтін оннан сегіз балдық жер сілкінісі болып 3 адам көз жұмды тағы 200-ден астамы жараланған зілзала ошағы түрікменстан шекарасына жақын боджнурд қаласынан 42 шақырым жерде тіркелген жер дүмпуі үш қала мен ондаған ауылда сезілген ақпарат құралдарының хабарлауынша аталған шаһар мен соған жақын ауылдарда үйлер мен ғимараттар қирап электр энергиясы газ су беру тоқтатылды қазір апат аймағында іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр